Мен Қабижан Абаханов атындағы орта мектептің 9-шы А сынып оқушысы Қайыржан Қарақат. Біздің мектебімізде «Үздік мұғалім, озат оқушы» жобасы аясында көптеген шаралар өткізілуде. Сол шараның арқасында маған да аудандық жарысқа, яғни мен жалпы білім беретін пәндер бойынша аудандық олимпиадаға барғанда, менің жетекшілерім Сәулмекова Жанар апайдан бастап мектептің барлық мұғалімдері осы жобаның аясында маған көмектесіп, нәтижесінде мен облысқа өтіп, облыстан да жүлделі орын алдым. Және де мен «Мұқағали оқулары» атты байқауға барғанда да осы мектептің оқушы, мектептің мұғалімдерінің арқасында, олардың маған берген кеңестерінің, яғни осы мен көркем сөзге бардым, осы көркем сөзде маған дикция, жаңағы дауыс, мәнер, барлығын үйретудің арқасында мен одан да жүлделі орын алдым. Жалпы мектебімізде осы жоба аясында оқушылармен көптеген жұмыстар жүргізіліп жатыр: тренингтер, ашық сабақтар, жаңағы сұхбаттар немесе оқушылардың басында қандай да бір мәселелер болса, ата аналармен кеңесіп, жақсы жақсы шаралар өткізілуде.